Таразда 14 жастағы жеткіншектің амандасқаны ұнамаған оқушы оның қолын сындырып жазалаған. Қазір жәбір көрген жасөспірім жарақаты ауыр болғандықтан оқудан босатылыпты. Ал бір қызығы, бір ай бұрын болған жағдайды тергеушілер тек бүгін ғана қозғаған. Өйткені алдына келген істі анықтап жатпай қысқарта салған. Енді басшылығына болған жайтты басқаша жеткізген тергеушілердің басы дауға қалды. Сынған қолдың суретін түршікпей көру мүмкін емес. Арсыған ашық сүйекті тек тері жалғап тұр. Сүйек біткенше осылай таңып жүруге тура келеді. Келеңсіз жағдай бір ай бұрын болған. Сол күні жеткіншекке оқушының бір қолымен амандасқаны ұнамай қалған. Артынша қайсарлық танытып сөз қайтарған қатарласының қолын сындырып жазалаған екен. Ал жәбір көрген баланың айтуынша оқушылар ортасында ақша бопсалау болмаса да өз ережесін қалайтын еркелер бар. Маған айтады, ана өз одноклассник тарға айт. Екі қолмен амандасып жүрсің деп. Бірақ қос қолдап амандасу ережесі мектеп ауласында ғана емес, көрген жерде жүреді дейді оқушы. Сол күнгі болған жайдың басын жеткіншек былай баяндайды. Я рука висела прямо, как полотенце. Баласының жарақаты жалғызбасты анаға жығылғанға жұдырық боп тиген. Онсыз да үй жұмыс аурухана арасын жол қылған ананың бүгін полиция басқармасына баруына тура келді. Өйткені іш жүргізген тергеушілер сынған қолды көрмей жеңіл жарақат деп жылы жаба салған деп ашулы. Ешқандай сараптамасыз-ақ сырттан сәуегейлік жасай салған полицейлер 20 күн өткен соң арыз жазу күнін өзгертуге көндірді дейді. Бұл кісілер маған уговаривать етті жаңағыны басқа числомен жазсын деп. Неге мен басқа числомен жазам, когда мен 27-ші күні жазам? Полиция департаментінің басшылары бұл істі енді қатаң бақылауға алғанын айтты. Бірақ бұған дейінгі бір қысқартылған іс түбі тағы бәрібір қысқартылады дейді. Өйткені қылмыстық кодексте кәмелет жасқа толмаған жасты жауапқа тартуға болмайды. Ал істі егжей-тегжей тексеруге ерінген тергеушілермен жеке сөйлеспек. Қазіргі таңда прокуратура органдарымен бұл қаулы бұзылды. Қылмыстық іс өндірісте. Бастапқы толық тергеу әрекеттерін жүргізбеген үшін полиция қызметкерлеріне, полиция бөлімінің қазіргі таңда бізбен бірге қызметтік тексеріс жүргізілуде. Қазір жәбір көрсеткен оқушының ата-анасына әкімшілік айыппұл толтырылған, ал оқушыларының оғаш мінез танытқанына мектеп басшылары аң-таң. Ереже шығарғыш еркелермен жиі жұмыс жасаймыз дейді, бірақ нәтижесінің бұлай болғанына қынжылады. Айта кетейік, қолы таңулы оқушы 2 айға мектептен босатылды. Анасы баласын басқа мектепке ауыстыруды жөн деп тапқан. Нұрай Нұрахай, Дәулетбай Нұрмахан, Информбюро, Тараз.